армысыздар, коронавирус індеті әлі шарықтау шегіне жетпеді. Бүгінде науқастардың саны 2000-нан асты. Әрине бұл жағдай ешкімге оңай тиіп жатқан жоқ. Әсіресе дәрігерлер үшін. Сапаргүл Ералы қызы дәл қазір ауруханада. Үміт артып отырған науқастардың жанында. Саламатсыз ба? Қал жағдайларыңыз қалай? Саламатсыздар ма? Жағдайымыз жақсы, жұмыста отырмыз. Мысалы, коронавирус ағзаға түсті делік. Ол әрі қарай қалай дамиды? Ағзада қандай өзгерістер болады? Рет-ретімен айтып беріңізші. Вирус ағзаға түскен соң кәдімгі жедел респираторлық инфекция тәрізді, жоғарғы температураның көтерілуі, жөтелге шығыстардың ауырсызуіне алып келеді. Тамағы жыбырлаған үйде қорғалған үйлер ол вирус төменгі тыныс жолдарына қарай түсіп өкпенің зақымдануына алып келеді. Ал сонда өкпеде қандай өзгерістер болады? Мен қазір күнделікті көріп жүрген сіңілкілеріне байланысты айтатын болсам, өкпені мысалға мен көрсете кетейін, мына жерде енген сіңілкіде мынау қалыпты жағдайда ғана енген көрініс көреді. Ал егер біздің мысалға мынау бір көрсет осы бір мынау бір неде осы қарайған жерлер, ол тыныс алып отырған жер, ал осы ағарған көріністер, олар міне уже өкпесі зақымданған. Екі жақты өкпенің зақымдануы болуы мүмкін. Және осындай өкпенің бір жағы сол жақ бөлігін зақымдауы мүмкін. Ал мынау кісіде осындай екі жақты өкпенің зақымдануы. Көп жағдайда осы екі жақты өкпенің зақымдануылары болып жатыр. Сонда бұл коронавирус ағзаға түскеннен кейін бұл атипиялық пневмония қалып келеді ғой? Рас. Өте рас. Атипиялық пневмониядың емдеу тәсілі өте қиындау болып келеді. Неліктен десең, кәдімгі бактериялық пневмонияларға қарағанда вирустық пневмония жалғыз ғана бір антибиотикпен емес, вирустық препарат, иммундық жүйені көтеретін иммундық препараттар, осындай препараттармен емдеуге тура келеді. Жаңа жоғарыда өзіңіз айтып кеткендей, коронавирус негізі жедел респираторлы вирусты инфекция ОРВИ-ға ұқсап келеді деп айтасыз. Сонда коронавирустың қандай ерекшеліктері болады? Ерекшелігі дене қызуының жоғарылауы 38-ден жоғары 40-қа дейін барады. Мысалға жоғарғы тыныс жолдарының инфекциясы мұрнынан су ағу, жаңағы тамағының қызаруы болса, бұл кезде ондай болмайды. Сол себептен көбінде бессимптомды сияқты өтеді. Оған өзінің инкубациялық период өту керек. Жалпы жағдайды өздерін қалыпты ұстайды бірінші бастапқы кезінде. Бір 5 күннен кейін ғана өкпе зақымданғаннан кейін емтікпе пайда болады. Жақында біз коронавирустан емделіп шыққан науқастан сұхбат алдық. Ол кісі бізге аурудың басында иіс пен дәм сезу қабілетім жоғалды, дене қызуым көтерілді деді. Сіздерге келген науқастар негізі қандай шағымдар айтады? Әрине, барлық тұлға бірдей болмайды ғой. Әр науқас әрқалай өздері бастарынан өткенін айтады. Қабылдау бөліміне келген науқастар, олардың бірінші шағымдары дене қызуының өте жоғары болуы. Олар бір жұмада үй жағдайында ем алып, емнің нәтижесі болмағандықтан дене қызуының тұрақты түрде ұстап тұруына байланысты. Онымен қоса осы соңғы кездері байқағанымыз жөтеліне қоса іш өтуі қосылып жүр. Негізі стационар екіге бөлінеді, провизорлы стационар және инфекциялық стационар. Сіздер провизорлық стационарда жұмыс істеп жатсыздар. Ондағы жұмыс барысы туралы айтып беріңізші. Бізде провизорлық стационар дегеніміз сараптау, қабылдау бөліміне науқастар келеді, дәрігер қарап, рентген жасаймыз. Рентгендегі жаңағы екі жақты өкпесінің өзгерісін анықтап көрген кезде міндетті түрде компьютерлік томография жасаймыз. Ол жерден де кішкене бір үзінді видео көрсете кетейін, халық көрсін, қандай жағдайға алып келетінін. Міне бізде науқас 40 жаста осындай өкпесінің мынау ағарған, сіздерге көрініп тұр ма екен? Қарайған жерлер өкпесі тыныс алатын жер. Ал осы ағарған ошақтар мынау көп-көп зақымданған ошақтар. Екі жақты полисегментарный пневмония деп айтамыз. Матовость, именно өкпенің мынау матовости бүкіл өкпесіне таралған, барлық өкпесі қамтылған
зақымданған міне. Біз міндетті түрде қабылдау бөлімшесінде науқастың барлығынан жақындаламыз ПЦР анализ. Ковидқа, ал егер пневмония осындай жаңа көрсеткіштер болса, балансаға жатқызып, анализдерін алған соң анализдері оң нәтиже берсе, инфекциялық топқа ауыстырамыз. Тесттердің қандай түрлері бар? Қанша тест тапсырады? Тест тапсырылған адам қандай ем алып атады сол кезде мысалы коронавирустың анықтамай тұрып? Бізде қабылдау бөлімінде бірінші тест қан арқылы тапсырады. Ол екі сызық пайда болса иммуноглобулин G, иммуноглобулин N деген, M деген біздің қандағы иммун жүйені көрсететін. Егер иммуноглобулин M деген болса, ол жедел иммунды жетпеушілік, ол уже коронавирусқа подозрение жаңағы бар деген сөз. Ол тестілеуден кейін науқастардан міндетті түрде мұрын тамақ арқылы жағынды алып ПЦР аламыз. Ол ПЦР бізде қала бойынша вирусологияда жасалады. Оны біз кейде мынау халықтың көптілігінен 2 күн, 3 күндей күтуімізге тура келіп қалады. Мазок алған соң мынандай компьютердің томографиясында өзгерістер болса, міндетті түрде инфекциялық блокқа ауыстырамыз. Ал егер тестілеуіміз теріс болып, бір жақты қабыну процестер болса, науқастар біздің ауруханада ем алады. Барлығын алып болған соң, біз 3-5 күннің ішінде қайта компьютер томографияға түсіреміз. Егер компьютер томографияда ешқандай оң өзгеріс болса, ол кісіні де егер коронавирустың ПЦР-і теріс болса да, оны инфекциялық топқа ауыстырамыз. Ары қарай ем алу үшін. Сапаргүл ханым, науқастардың психологиялық жағдайына тоқталып кетсеңіз. Қабылдау бөлімінде біздің сыртқы осы мен қабылдаған өзіне кішкене үреймен қарайды. Сонымен қоса анализдерінің нәтижесін келгенше тағатсыздана күтеді байыммен. Ол кісіні міндетті түрде жай жатпайды, біз ем алып жатырады. Міндетті түрде екі антибиотик аламыз. Вирусқа қарсы таблетка, капсулалар беріледі. Сонымен қоса симптомдық жүйесін емдейміз. Симптомдық емдейміз дезинфекция емге жатады. Муколитикалық дәрілер, бронхолитиктер беріледі. Бізде науқастар қосымша аурулармен бірге түседі. Қосымша аурулармен бірге емге жатармыз. Қосымша тексерулерден өтіп жатамыз. Мысалға жүрек ауруы, қант диабеті болса, оған симптомы емдейміз. Балаларыңызды көрмегеніңізге біраз болған шығар. Карантин біткеннен кейін алдымен не істегіңіз келеді? Карантин қашан бітеді, сол жерде жүрсің ғой деген сұрақтар көп туады. Біздің халқымыз өздерінен сұрау керек деп ойлаймын. Неліктен десеңіз, ол кісілер осы карантиннің режимін дұрыс сақтаса, әрине мынау 4 бөлмеде ешкім қамалып отыра алмайды, но бірақтан ең болмаса дүкенге, мусор төгуге, есік алға шыққанда сол маскасымен, перчаткасымен шығып, дезинфекция жасалып отырса, жұмыла бірге осы індетті жеңеміз деп ойлаймын. Мемлекетіміз бен қалалық әкімшілік бүкіл медицина қызметкерлеріне жағдай жасап, 5 жұлдызды қонақ үйлерден бөлме бөлді бізге, онымен қоса 3 мезгіл тамағын беріп, жайлы автобустармен жұмысқа барып келіп жүрміз. Карантин деген екен, больницадан да кішкене демалу керекпіз ғой. Ертең карантин біткен екен, індетті жеңіп шыққан екен, баламның басын иіскеп, бетінен сүйіп, құшағым алғым келеді ең бірінші. Өзі де солайды, мама, мен сені қашан құшақтаймын деп, мен оған айтамын, жаз болады, мен бәрі жақсы болады деген сондай үмітпен күнде ертең мен өзімді де баламды да жұбатып келемін. Алтын уақытыңызды бөліп, бізбен байланысқа шыққаныңызға көп-көп рахмет. Мына Рамазан айында отбасыңызбен тезірек қауышуға жазсын. Аман болыңыздар. Осы Рамазан айында бәрімізді отбасымызбен жолығуға нәсіп етсін Алла Тағала. Жақсы күндер болайық. Дәрігерлер өз отбасыларына тез оралсын десеңіз, үйден шықпаңыз. Аман сау болыңыздар.